Бумарлығын ертішелер Россияның Базахакас Республиканың культура министерствалары. Шаяй шолғаларының ұстарын балапшалар, телекеге саблық музыканттар, үгіретшілер. Националды инструменттар номинациясында қырқа жағын баларылыша. Олар өз группа шарылшалар. Ең кішілер арызында Твадан, Қызылжардан келген алжылар базы, Хакасының олы қызжақтары, аймық инструменттарынан ойнап, шарғыжыларының көрікжілерінің шүрен аптадылар. Олардың арызында көк дерегілерінің пастағы 2-ші жылы ойнерға көрінжеткен палалар барлар. Хакас Республиканың шон артезі Евгений Лугбашов Бумарығды шарғы жылы болбенжа, олы жоқ өкірін жылерін кемнен. Ну, жүріде үш қызыпсың, өші өн председатель жүрі болшы неме Алматының келген Абдухамит Искакович Рамиргенов, ол Қазақстанның сабылық деятелі болшы. Пазы жүріде мен өтішім. И үзінде кемпсің Людмила Владимировна Кирбежекова. Хакасының үшін асқыстағылар, Николай Федорович Катановтың адын Хакас гимназиясының, Александр Кенелінің адының искусство школызының пазы Арсандағы палалар тұрысшалар. Роберт Чебадаевтың өрінжілері мұнда ұлық марығды шатқаны ойнап пастағызына арылысшалар. Репортуарды пузыма еді келістікін. Анаңар көмес сейдік арық болған, но ештіпарды конкурс сонды қалды. Мұнда ұлық марығыларда Александр Кенелінің адының искусство школызының Хомыс Шөгүрөтчизе Мария Сартыкованың балалары көрөмөл аралышалар. Бул жылда да кимнен сыхатык барган. Менин балдарымдын позуна эки бала жак ойнон менен. Ну чакс ойнонлор айдырга прайним темнепсе аны читирдилер чаксы. Шит музыканттар чөрткү незере аймак көктөрүлөрүн же күчтөрүнүн сыназарлар. 11 апрелде филармония турузунда шеңишчилерге сыйыктар жетирилер. Олардын көзүнүн улуу оюн тургузулар. Келеңер көрүңер. Басылғаны 16 жаста.